Телеарнаға қоңырау шалып, дабыл қағатын көрермендердің шағым өтінішін тыңдасаң, шын мәнінде қалада бүгінгі таңда қалыптасып жатқан кемшін тұстарға жаңашырлық танытқанын анық аңғарасың. Арасында сонда қала тұрғындары сол кемшіліктерді ой-пікір ұсыныстарын айтпағанда оны кім айтады? Мынаны аңғарыңыз. Таукеген даңғылы бойында Қазпошта мекемесінен Евразия сауда ғимараты аралығындағы мына сауда жасаушылар әрекеті заңды ма? Жүргіншілердің шағын жолын жауып, тарылып тастап, саудасын ойланбай жасап жатыр. Бұларға сонда сауда жаса деп кім рұқсат берген? Ешкім білмейді. Тек осы жерде бір пысықай азамат жалға рұқсат беріп, ай сайын ақшасын санап алып отыр. Ол кім? Оны кім бақылап тексеруі керек? Бұл да жұмбақ. Ал шындығына келгенде жүргіншілер жүретін жолды қоршап алып сауда жасау заң тұрғысында қылмыспен тең. Ендігі жерде осы заңсыз әрекетке барып отпен ойнап жүрген пысықай азаматты анықтайтын уақыт жетті. Мұнда сауда жасаушылар ақ қалат киюді ұмытқан. Тандырға самса пісіріп жатқан мына азамат ешкімге пысқырып та қарайтын емес. Үстіндегі кір қожалақ киіммен самсасын пісірген емес. Мұның қалай дейтін қалалық санитарлық індетке қарсы қадағалау басқармасының қызметкерлері мұны неге қадағаламай отыр? Осындай кемшілікті Әзиз базары жанындағы Русалка кафесінен іргелес орналасқан мына шашлық дайындаушылардан да, мына нан сатып жатқандардан да анықтау қиын емес. Бұған мақұл дейік. Ал айдың күні алманында мына балық сатушылардың амалын қараңызшы. Жертөледе санитарлық гигиеналық талапқа жауап бере алмайтын орында осылайша әрекет етуде. Балық сатып алушылармен бірге ит те осында жүр. Балық сатушылардан үстіңде неге ақ қалат жоқ деп сұраудан гөрі неге мұнда шымдар қаптап кеткен деп сұрағанның өзі дұрыс па деп қалдық. Сөреде жатқан балықтарға ызыңдап ұшып қонып жүрген шыбындарды көргенде қалай ғана тамаққа тәбетің барады. Ал енді бір мәселе, өзіңіз көрдіңіз, ана балық сатып жатқандар не ол? Жабайы базар ма? Ол не ол? Ол бір мынандай бөлме, арнайы бір тозаңғыштығыш, емесе сол балық неде балықтар сатып қоятын бір ыдыс деген жоқ қой? Ит аралап адамдар шыбын қаптап жүр. Ол жерде меніңше көшіру керек ау соны. Бұл балық сататын өте күрделі жұмыс. Бұны біріншіден жаңағы өзіңіз айтқандай басшылардан сұраныс болу керек. Орын берген кезде жаңағы жайлары жақсылап қаралу керек, оған рұқсат алыну керек біздің басқармадан. Содан кейін күнделікті екі рет таңертең әбеттен кейін жаңағы айтқан ветеринар зертханалар тексеріліп, олар анықтама беріп отыру керек. Сол кезде санитарлық жағдайында көріп, әрқайсысына бөлік-бөлік зералау керек. Бұны да жаңағы біз өзіміз немізге жазып алдық, еттің тексерумен барып, жауап береміз. Тамаққа тәбетің барама дегеннен шығады. Балық сатушылармен іргелес орналасқан мына асханадан тамақ ішудің өзі қиын. Шағын бөлме, ыдыс аяқтар санитарлық талапқа сай емес. Орта түсте мынадай ағаштың діңгегі тұр. Одан жүріп өтудің өзі қиын. Сонда бұл қандай асхана? Мұны ашуға кім рұқсат берген? Мұның бәрінен де жұмысы жоқ, тек күн сайын ақшасын санап алып, кептанша беріп отырған әділет жауапкершіліктен серіктестігінің басшысы Сапарбай Бугабаев не ойлап жүр? Сол Сапарбай мырза осы жердегі автокөліктің қорапшасына жайғасқан мына асхана иесінен де күн сайын, кейде 90 сайын төлемақысын жинап алып, кіріс кассасы ордерінің түбіртегін беріп жүр. Сонда Сапарбай мырзаның осы қаржыны жинауы заңды ма? Бұл жерде заң қызметкерлері осы істің анық қанығын анықтауды сұранған болар едік. Осындай жұмбағы көп, шешуі жоқ заңсыз әрекеттер аяқ бассаң шыға береді. Мынаған қараңыз. Таукеген даңғылы бойындағы мына тауық етін пісірушілер ашық-шашық шаңы аспанға көтеріліп жатқан жүргіншілер жүретін тротуарды жартылай жауып, аппарат жабдықтарын қойып алған. Мұның қалай деп сұрасаң, жауаптары мынадай. Қанша төлейсің? 170 теңге, 200 теңге. Квитанциясы бар ма? Квитанция бүгін жоқ. Бермей ма? Біреуі бермейді, біреуі береді. Кім деген? Лаборатория береді. Бермейтін кім? Бала келеді.
Ачыгын билбейсиң ба? Күнүгө 100 теңге алат. Булардан ал насыяга турган дүрс эмес деп айтпайм ба? Жок. Рұқсатыңыз бар ма? Көшөгө сат деген. Кагазыңыз бар ма? Бул мики эмес. Мен сатушум только. Сатушум. Бул булма. Аппарат жабдыкты тегин электр энергиясы менен пайдаланып, тавык этин пişirip жатыр. Буган далел ретинде айтарыбыз, мына сым багынасынан келип түшкөн сым счётчикти айналып өтүп, тавык этин пişiretin аппарат жабдыкка тикелей жалганган. Ал көз бояу үчүн коюлган мына счётчиктин көрсөткүчү электр жүйөсүнө жалганбаган соң айналмай тур. Муну калай десек те, бир сым багынасынан урлукка электр жарыгын пайдаланып турган эки бирдей тавык этин пişirүүчү кыздар бири булай дейт, экинчиси камерадан сырт айналып жооп берден кашып жүр. Осылайша жаяу жүргүнчү жүрөтүн тубатыбарга аппарат жабдыктарын орнотуп алып, жаун шашынды күндөрдөн жаздын аптап ыстыгынан сактануу үчүн төбөлөрүнө мынадай темир орнотуп, калкан жасап алган. Бул аз болгондой, осы жердеги сатуучулар өздөрүнүн алдарындагы ашык жаткан жерди де пайдаланып, көмүр, карбыз сыпыргысын сатып жатыр. Олар ай дейтин ажы, кой дейтин кожа болмаган соң өз билгендерин иштеп жатыр. Мунун калай десең, уаждери дайын. Бүгүн акегерин түсүрөзат. Биз тырнагасынан күн издөөдөн аулакпыз. Тек көрөмендер дабылынан соң истин ак карасын аныктауды максат санадык. Ал айтылган сын ашык шындык. Оған көз жеткіздік. Көрілмендер мына кемшіліктерді еске салды. Тәукеқан даңғылы бойындағы жер асты өткелі көпірінен Жеңіс саябағына қарай шығар тұстағы жаяу жүргінші жүретін жолға мына қаз қатар қойылған дөңгелшектер сауда жасауға заңсыз. Бұл заңсыз ғой десек, оған сауда жасаушылардың жауабы дайын. Аренда ма? Қанша бересің? Айына 3 мың. Sen arayın türüysün be? Ya. Kim gibi birisin? Yüz türüyüm. Kim gibi birisin onu? Yerdiğe geç alalım. Okum yerdiğe geç. Ерубаев көшесі бойындағы Жеңіс саябағына қарсы тұстағы мына сауда дүкені алдындағы ашық алаңға самса пісіретін тандырды заңсыз қойып алған. Сауда жасауға ешқандай рұқсат жоқ. Оған әлде біреулерге күн сайын жерді пайдаланғаны үшін төлемақы төлеп жатыр. Сонда қалай, қаланың қай тұсынан болса да өздері қалаған жерден тандырларын қойып сауда жасай беруге бола ма? Оған тексеру, бақылау жасайтын кім бар? Бар болса оған рұқсат кім беріп отыр? Біз базардағы анау саттар деген кісімен қағаз берген жоқ ол кісі. Тәукеқан даңғылы мен Сайрам көшесі қиылысындағы мына тұста автокөліктердің еркін жүріп өтуіне мүмкіндік жоқ. Көшенің күнбатыс беткейіндегі ауылға қатынайтын таксистер автокөліктерін заңсыз қояды. Олардан күн сайын бізге белгісіз, ал таксистерге жақсы таныс келіншек квитанциясын бермей-ақ төлемақы алып отырады. Ол келіншектің ақша алуы заңсыз ғой. Ақшаны неге бересіңдер десек, жауап мынандай. Сен ақшаны кімге бересің, соны талон бермейсің? А? Неғып бермейсің, ақшаны талон бермейсің? Бізге анау адам аз болғаннан кейін күніге бір рет екі рет кеп кетеміз. Сол өзі талон 100 теңге ғой күнделікті. Сосын бізге 50 теңге, 50 теңге алады бізден. Сосын кім ашқанын білесің бе, жүзе болмаған? Жаңа жүр ғой ғана қарады. Қайсы? Сәйкес ішінде жүр бір. А? Әйел кісі. Таксистер айтып, арызданған осы жағдайды болдырмауды май қызметкерлерінің еншісіне қалдырдық. Осы тұста үйден ашылған сауда дүкендері жұмыс істеп жатыр. Дүкен ашқан азаматтың құжаты сай емес. Ол болса, сауда дүкенін жалға алғандардан ай сайын төлемақысын санап алып отыр. Е, қағазың жоқ, рұқсатың жоқ. Ашқанда қойдың ба? Осы болу керек қой, ашқансың. Кімді болу керек? Біз өзіміз үкіметке. Сіз договорға отырғансыз ғой менімен? Жоқ, сенің өзің рұқсатың бар ма? Сен кімнен рұқсат алдың ашқан? Салқан астың рұқсат алдың ба? Мына уақытында 3 билет бар ішінде. 3 билет, билет бар ғой олады. Иә. Сол билетті сатып жібергеннен кейін мына жақта кірген сол билетте бар еді рұқсат осы жерде. Бұл қажет ғой. Налогқа ақша төлеп отырып төлегенбіз, патент алғанбыз. Жоқ, қазір төлеп отырсың ба, данный время? Данныйға, мынаған төлеп отырсың ба? Жоқ. Осы көше бойында автокөлік гаражын жалға алған мына келіншек заңға пысқырып та қарайтын емес. Қалады, гаражды жалға алды. Көмір сатамын деді, ешкімнен рұқсат сұраған жоқ. Өзі бей өзі ған. Жоқ, аренда ағамыз ғой. Қан, не қағазың бар қолыңда? Ешқандай қағазым жоқ. Қан, аренда кімнен алдың арендаға? Ораз ағайдың ағамыз. Қанша төлейсің оған?
10000 теңге төлейбиз. Айына 10000 ба? Жөн, мынаны сатсын дейтін бір рұқсат болу керек қой, сен кімнен рұқсат алдың? Қай ағай? Ораз ағай. Ораз ағай саған мынаны берді, саған сат деп берген жоқ қой ол. Көмірді сат деп сол рұқсат берді ма? Жоқ, арендаға алып сатылған. Жоқ, арендаға алдың енді, хорошо сен. Сатылған ғой, біздің алдында сатылған ғой жерде. Жоқ, мен бұрын білмеймін, қазіргіні айтамын да. Арендаға алдың, көмір сатып жатсын. Кімнен рұқсат алдың көмір сатуға? Ешкімнен. Осындай өзі бей, өзі қан саналатындардың бірі Тәукеқан даңғылының Мәди базары тұсындағы сауда жасаушылар десек, артық айтқандық емес. Олар тұватварды жауып тастап, тайқазанға палауын пісіріп жатыр. Ешкімнен айырын жиятын емес. Біздер айтуын айтып жатырмыз. Палау пісіруші Өзбекстан азаматының сөзі мынандай. Рұқсатың бар ма, қағазың? Қазайын. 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 Сен мен қазайын емессің ба? Жоқ. Қазайының кім? Құлымыз. Шеда. Паспортың бар ма? Бар. Қай жақта? Паспортым қазайын. Ода сонда ма? Осында туатыларды жауап алып, жаяу жүргіншілердің жүруіне қиындық тудырып жатқан сауда жасаушылар өздерінікі дұрыс дейді. Себебі туатыларды жағалап тұрған олар заңға қайшы болса да, Мәди базарын талан жинаушыларына және бір күнге арналған бір жолы талан жинаушыларға ақшасы күн сайын санап беріп отыр. Ой, қанша жүр, анадан бөлек па бұл? Қанша жүрсің? Бұрын алып өндіремін. Қанша төлейсің тұрғаны? 50 теңге. Ол кім алады? Налогтан алып. Мәдиға да беріп, бәріне өкіметке де беріп, әкімгершілікке төлейді. Жоқ, мәди алама болса алмай ма? Әкімгершілік алады. Мәди ше? Ол да алады. Қанша алады? Әкімгершілікте алады, ауыр әкімгершілікте алады. Күнде әкімгершілікке 100 теңге төлеймін. Күніне 100 теңге төлеймін? Налогқа? Мәди ше, мәдиге ше. Мәдиге 5000 төлеймін. 5000 достығарға ма? 100 теңге алады ғой, екі жерге де балады. Бір адам бала ма сол ма? Ештеңе бермей ме кетайынша? Үш бурге. Мерей автовокзалының орталық автовокзал аралығын қамтыған Ататүрік көшесі бойында тұратын үйелері жеке-жеке сауда дүкендерін ашып алып, жеке бас пайдасына жұмыс істеп жатыр. Бұдан қала бюджетіне бір тиын түспейді. Осы жайлы көше комитетінің төрағасы Жантемір Әлиев ақсақал Нұр Отан халықты демократ партиясының Түркістан филиалының ұйымдастыруымен өткен көпшілік қабылдауында осы жағдайды ашып айтты. Мына Ататүрік көшесі, ана Мерей базар дейміз ғой, Мерей қазір автобекет қой. Автобекеттен Қуаныш базарына дейін көшенің екі жағының барлығы жабайы базар болып кеткен. Көмір ағаш, көмір ағаш. Ең сорақысы, жігіттер, мен барлығына письмен түрде деген білет, Жаугер Мелтеген ауданының тапсырмасы мен, оның үстіне өтінішімен бірме-бір барлығына письмен түрде жазып бердім мен. Ескерту бердім да. Мына заңсыз жерге бұл үкіметтің жері. Бұйырды, арендаға алу керек, немесе заңдастыру керек. Болмаса тротуардың үстінің барлығын жаңағыдай көмір ағаш сатып жібергенде, осыны заңдастырыңыздар деп, міне едекең біледі, бір 34 үйге мен письмені жаңа бердім барлығына. Бірақ міне бір айдан бір екі ай, бір жарым ай болды, ешқайсы тыңдап жатқан ешқайсы жоқ. Кейбір кісілі жігіттер, кейбір үйлер, бір екі үй бар, 200 Ататүрік 218 үй, мен нақты біреуін айтайын. Өкімет үйінің сыртынан көшеге дейінгі жерді арендаға беріп қойыпты. Мен айтамын, қалай арендаға бересің сен? Бұны өкімет беремайды өкімет, ол тротуар. Осындай фактілер бір Ататүрік көшесінде пайдаланбады. Осы мәселені сіздерден өтінішім шешіп берсеңіздер. Шынында да Жантемір ақсақалдың дабылы жанашырлық болған және де осы хабарға арқау болған өзекті мәселелерден қала әкімшілігіне қарасты дербес бөлімдер басшылары нақты қорытынды шығарар деген үміттеміз. Біз ел мұқтажын көрермендердің жанайқайын жеткізіп, нақты фактілермен бүкпесіз жеткізіп отырмыз. Осы орын алған келеңсіз көріністерді қалыпқа келтіру үшін арнайы комиссия құрып, тексеру рейдтерін ұйымдастыру да артық болмайды. Біз айттық, сіздер бұған не айтар едіңіздер, қадірлі ағайын?